Тоғызқұмалақ ойыннан үшінші желілік спартакиада ойындары өтіп жатыр. Оған біздің мектебімізден, Семей зияткерлік Назарбаев мектебінен төрт оқушымыз қатысып отыр. Екеуі тоғызыншы сынып оқушысы, екеуі 11-сынып оқушысы. Үлкен үміт артып отырмыз. Жалпы, біздің мектебімізде тоғызқұмалақ ойынына қызығушылық өте жоғары. Көптеген оқушылар кружоктарға қатысады. Ұлттық ойынымыз дамып жатыр жақсы. Оған барлық мүмкіншілік мектепте жасалынған. Алдағы уақытта осы ұлттық ойындарды ары қарай көтереміз деп ойлаймыз. Менің тоғызқұмалаққа деген қызығушылығым екінші сыныпта ашылды. Біздің Абай ауданымызда бұл өте танымал ойын. Мен осы Назарбаев зияткерлік мектебіне келгенде тоғызқұмалақ ойыны ойнауды ары қарай жалғастырдым. Бүгін осылай осы мектептің тоғызқұмалақ үйірмесінің мүшесі боламын және бүгін жарысқа бәріне сәттілік тілеймін.